Таң нұрлы болсын ағайын, тікелей эфирде ақпарат, студияда Қайрат Айдаш. Теңіз саласы білікті отандық мамандармен толықпақ. Ресейдегі Астрахань теңіз және өзен институтында білім алып жатқан қазақстандық студенттер елге кеме жүргізуші болып оралуды көздеп отыр. Жыл сайын жүздеген түлекке жолдама беретін оқу ордасы халықаралық сұранысқа ие кадрларды даярлау ісінде көшілгері. Елімізде су көліктерінің қырсырын бастан аяқ жетіп білетін білікті маман қашаннан тапша. Осыны ескерген атыраулық Әділжан Ілияс Қазақстанға кеме жүргізуші болып оралмақ. Каспийдегі айлақтардың бірінде жұмыс істеуді көздейді. Ақтауда жұмыс жасағым келеді. Өзім мұнда 3-ші курста оқимын. Кеме жүргізуші деген мамандықта басқаларына ұқсамайтын мамандық болған соң қызық болды да. Сол үшін осы мамандықты таңдадым. Жүз жылдық тарихы бар білім ордасында бүгінде қазақстандық 138 студент білім алуда. Олар үшін арнайы Қазақстан сыныбы да ашылған. Жастардың көпшілігі биыл оқуларын тәмамдап елге келмек. Для каждой страны такие кадры сегодня необходимы. Менің ойымша кеменің қырсырын меңгерген мамандар кезелген мемлекетке керек. Бүгінде Қазақстандағы теңіз саласы қарқынды дамып келеді. Біз дайындаған мамандардың көпшілігі құрық портында еңбек етуді мақсат етіп отыр. Студенттеріміз білімді, ертең білікті кадр боларына сенімдіміз. Теңіз мамандарын даярлау Каспий маңы елдер үшін жауапты шаруа. Осы уақытта көрші елдің көшбасшы оқу ордасы Қазақстандағы мұнай және газ институтымен екі жақты меморандумға қол қойды. Бұл құжаттың негізінде қос мемлекет білім саласында тәжірибе алмасуды нығайта түспек. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ресей, Астрахань. Алдағы жастар жылында Маңғыстау өңірінде 100 шара өтеді. Аймақта арнайы жол картасы жасақталды. Жастар саясаты басқармасы өкілдерінің айтуынша басты оқиғаның бірі жазда болады. Каспий саммитінің бір жылдығы қарсаңында Каспий маңы елдерінің жастары жастар достығы форумында бас қосады. Тағы бір ауқымды халықаралық шара мамыр айына жоспарланған. Ол кезде әлемнің әр түкпірінен келген жеңіл атлеттер Ақтау марафоны жарысында бақ сынайды. Кейін бұл спорттық шараны дәстүрге айналдыру жоспарда бар. Бұдан өзге ұлы даланың жеті қыры өз тарихыңды танып біл атты экспедициялар ұйымдастырылмақ. Ең үлкен шара осы қаңтар айында біздер мына жастар жылының ашылуын жасаймыз. Форум ретінде осы қаңтар айының соңына жоспарланған. Бірінші Астана қаласында республикалық форум болады. Одан кейін біз мына өңірде сол делегаттардың қатысуымен осы форумды өткіземіз. Жалпы жастар жылында не істейміз, қандай біздің мақсатымыз, қандай сол форумда айтылып талқыланады. Облыс орталығы Түркістан мен дербес шаһар мәртебесіне ие болған Шымкент қаласы арасына жүрдек поезд қатынай бастады. Кеше Шымкенттен тарихи шаһарға қарай алғашқы рейс жолға шықты. Арнайы жасақталған бағыт негізінен мемлекеттік қызметкерлердің жұмыс кестесіне ыңғайластырылған. Дүйсенбіде Шымкент, ал апта соңында Түркістан вокзалынан жүреді. Темір жолдың бір артықшылығы жолақсы автотасымалдан анағұрлым арзан. Пойыздың алғашқы рейсімен Байдәулетте сапарға шықты. Басқармада бас маман болып жұмыс істейтін оның қызметі Түркістанда, отбасы Шымкентте. Облыс орталығы ауысқалы бері екі ортаға жиі қатынайды. Жүрдек әрі жайлы пойыздың тұрақты бағыты енді жол азабынан құтқаратын болды деп қуанып отыр. Аптамыз аяқтап жұма күні қайту уақыты өте ыңғайлы қарастырылған. Бұған дейінгі уақытта мысалы үшін ауа райының қолайсыздығында қоғамдық көліктермен кеп жүрген болатынбыз. Ал енді мынау жұмыс аптамызға кедергісіз келіп кетуімізге үлкен бір көмек болып тұрмын. Аттандық. Байдәулет мінген пойызбен бұл күні тағы 150-ден астам адам сапарға шықты. Шымкент пен Түркістанның арасы 170 шақырым. Жүрдек пойыз жолай тек Арыс стансасына тоқтап 2 сағаттан сәл астам уақытта діттеген жеріне жетеді. Вагон ішінде жолаушылар үшін барлық қолайлы жағдай жасалған. Жол жүру билетін барлық теміржол кассалары мен ғаламтор арқылы алуға болады. Жол ақысы 600 теңге. Ішінде 175 орынмен қамтамасыз етілген, және де температура режим қысы жазы сақталады. Жаңағы салқындатқыш құрылғылармен, және де мүмкіндігі шектеулі азаматтарға пойызға мініп түсу құрылғымен қамтамасыз етілген пойыз. Жалпы өткен жылы тарихи шаһарға облыс әкімдігі мен министрліктерге қарасты 22 басқарма мен департамент қоныс аударды. 2000-ға тарта мемлекеттік қызметкер және олардың отбасылары түркістандықтар қатарын толықтырды. Мұнан бөлек кейінгі кезде тарихи шаһарды қызықтауға баратындар да көбейген. Құзырлы орындар осыны ескере отырып, келешекте бағыттың кестесін жиілету және ондағы вагондар санын көбейту мүмкіндігін қарастырмақ.
Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Тұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қарағанды облысының Қарқаралы таулы аймағында қысқы туризмді дамыту қолға алынды. Табиғаты әсем, қысы ұзақ, бұл өлкеде бизнесті жыл 12 ай өзбей жүргізудің тиімді жолы осы дейді мамандар. Осыған орай кәсібін дөңгелетем деген азаматтар ұлттық табиғат паркінен жалға жер алған. Бастама жаман емес, алғашқы ашылған шаңғы тебу алаңы қазір табысты жұмыс істеп тұр. Руслан Нұрланұлы жалғастырады. Думан Бисенаев шаңғыдан әуес қойлар арасында халықаралық жарыстарға қатысып жүлделі болған. Әскерден келген соң бала күнгі арманын жүзеге асыруға асыққан. Қарқаралы мемлекеттік ұлттық табиғат паркінен 5 жылға жалға жер алып шаңғы базасын ашқан. Мұнда кез келген уақытта туристер мен жергілікті тұрғындар келіп тынығады. Ал келешекте жас кәсіпкер үлкен шаңғы жарыстарын ұйымдастырмақ. Адамдар белсенді келіп жатыр. Қысқы туризмді өте жақсы. Шаңғымен жүгіру, мысалы жаңағындай таудан сырғанау, келешекте ұзақ мерзімге аламыз деген ойымыз бар. Бұл бастамасы келешекте бұйырса бұл жер үлкен шаңғы базасына айналады. Шаңғы трассасына жарық өткізіледі. Жалпы Қарқаралы мемлекеттік ұлттық табиғат паркіне қарасты 112 мың гектардан астам жер бар. Соның 21 мың гектары туристік мақсатта пайдаланылып отыр. Мұндағы әсем табиғатты тамашалау үшін туристер негізінен жазда көптеп келеді. Өлкеде қысқы туризм кластерін дамытса, жыл 12 ай үзбей жұмыс істеуге болады дейді мамандар. Көбінесе жаңағы жазғы мезгілде адам саны көп болады. Қысқы мезгілде бізде арнайы тұрғыда туристік маршрут жоқ та, жаңағы жер пайдаланушыларымызға келеді көбінесе. Шамамен айтып кетейін, енді биылғы жылы бізге 35 мың адам тіркеуден өткізілген, яғни бақылап өткізу пункттеріміз бар өзіміздің аймаққа. 10 мыңдай адамы енді осы қысқы мезгіл, суық мезгілдерде тіркелген болатын. Таулы аймаққа келушілер үшін мұнда жаңа заманауи демалыс орындарының саны да жыл санап артып келеді. Қазірдің өзінде 27 демалыс орындары мен қонақ үйлер жұмыс істеп тұр. Биыл осында 2 туристік кешен салынған. Олардың ең үлкені бір күнде 200 адамға қызмет көрсете алады. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Семейде сатушысыз дүкен мен кітапханашысы жоқ кітапхана ашылды. Жалпы республикалық адалдық алаңы шарасын Семей мемлекеттік медицина университеті қолға алып отыр. Бастама адалдық пен сенім мәдениеттілікті қалыптастыруға бағытталған. Оқу орны ішінде ашылған кітапханадан студенттер қажет кітаптарын таңдап алып, уақытында қайта өткізеді. Ашылған шағын дүкенде де сатушы жоқ. Ол жерден де алынған тауардың ақысын тұтынушы өзі арнайы жәшікке салып кетеді. Оқу орнымыз алдында, мемлекеттің алдында жаңағы ең бірінші патриот болып отырып, біз әр оның мүлкін тиісті деңгейде жақсы оқыпты пайдалануымыз қажет деп ойлаймын. Сондықтан бұл студенттер үшін бір жағынан мүмкін кішігірім сынақ та болар, алайда біз болашақта өзімізді рухани тәрбиелеу үшін өте үлкен мүмкіндік ретінде сынақ емес, мүмкіндік ретінде көреміз. Әзірге айтарымыз осы, сағат 13-те қайта қауышқанша.